Я пойду в көрдің ұқшақ та сақтан жоқ ұқшақ бірдей берейін деген ба? Не берейін дедің? Қалай сезін бар сенде? Мен негіз айтайын ба ағзал, кеше мен өз-өзімен жұмыс жасадым. Кеше мойындайым, кеше 4 сағат, 3 сағат мен сөйлеген шығам. Өзімен бір как-будто бір аңғырып кеткенде, я өзімді көрдім, ұялдым деп айтайыншы. Бүгін күшті болып келдім, ешкімге тиіспеймін, ешкімге өз пікірімді, жақсы пікірлерімді айтамын. Абылай бастады. Негізі абылай жаңылған бірдеңеде бастағаннан кейін мен жауап беріп отсам, уже жандар микрофон сыпырып кетті маған. Ол бірінші рет емес, бірнеше рет. Жаңылғанға микрофон бермеңдер, жаңылған сөйлемесінші, жаңылған ауызын жапшы дейтін всегда сол. Сол сөйтіп айттым, қайтсай дедім, қинасам қайтсай, едіме қайтсай. Саған сондай айт сұрақ айтса, ой сұрақ деппін ғой. Жүзбайдан ажырасып бересің сен деп айтса, сен не істеуші едің? Маған сөйтіп айтса ма? Если я заслужила, айта берсін, бірақ та мен ол нәрсені қабылдамаймын. Негізі қарғыс айтылады по-любому. Халықтың арасында да қарғыстар болады, өйткені біреуге ауыз сөз айтып қалсаң замен. Но қарғыс дегенде жалпы дұрыс емес ол. Ата саналмаса да бота саналады деген сөз бар, мен одан қатты қорқамын. Сол себепті мен қабылдамауға тырысамын, өзім де біреуге қарғыс айтпауды. Бұл жерде Еділ не айтып отыр екен үміткерге? Караоке туралы. Қош. Еділ соғыс ашып отыр ана. Еділ ма? Мүмкін соғыс не үшін ашады жігіт? Обычно. Өтсін. Жоқ, маған айтып та біз видео түсірдік та маған неге. Ей, Еркебұлан. Айта бер. Түсірдік қой, сосын мен бауырдақта Шынар маған звондады деді. Мен Шынарға вообще звондаған жоқ, мен кенженің үйіне апардым да, ары қарай үйіме кеттім. Үйтіп айтуға болмайды. Шынар, қойшы отыр. Алғанды мен саған фоткамен көрсеттім. Ауа десем сөйлемейсің. Мен саған қарам. Не, екеуміз видео түсірдік, бәріміз видео түсірдік қой. Мен кенженің апарымда алғанды есім кеттім. Саған звондады ма? Звондаған жоқпын конкретно. Звондадың алсам үндемейсің ғой саған. Мен саған звондаған жоқпын деймін. Звонады, я? Звонады. Звонады.